Халықаралық Қазақтар университетінің мәдениет сарайының кіші мәжіліс залында қала прокуратурасының ұйымдастыруымен қалалық құқық қорғау органдарының үйлестіру кеңесінің кезекті отырысы өтті. Оған үйлестіру кеңесінің мүшелері, қалалық құқық қорғау органдарының басшылары мен қызметкерлері, білім беру бөлімінің қызметкерлері мен мектеп директорлары қатысты. Үйлестіру кеңесінің отырысын қала прокуроры Артықбек Пашаев ашып жүргізіп отырды. Күн тәртібіндегі бірінші мәселе бойынша қалалық ішкі істер басқармасы бастығының орынбасары полиция полковнигі Кенже Жақсылықов баяндама жасап, қала прокурорының сұрақтарына жауап берді. Қылмыстың алдын алу және қазір жасалып жатқан қаншама мал ұрлығын ашылуын немесе оның жаңағы алдын алу ретінде осыдан кейін тыйым салуға қандай бір іс шаралар қолданбақ, соны айтыңызшы. Үшқайыр елді мекенінде сырдың бойында шет жайылымда жүрген малдар асылын көп ұрланады да егелері кешіктіріп келеді. Кешіктіріп келіп қазіргі таңның өзінде бір апта үш күн өздері іздейді, ең кем үш күннен кем іздемейді. Сөйтіп барып келеді да осында осыны мал ұрлығы болды деп бізге неғылады арызданады. Осы кешіктіріп келгеннің өзінде бізде оперативтік шұғыл жағдайда мал ұрлығының ашу тиімділігін сәл болса да артқа тастап отқан жағдай бар. Бүкіл Түркістан халқына мәлім ол, келетін ол ішкі істер департаментінен сіздер көмекке шақыратын, оны бізден бұрын бүкіл халқы келе жатты келеді екен ғой деп. Сіздер шақырасыздар да дұрыс болып шақырамыздар. Олар келгеннен кейін бір аптаны келеді, 10 күн, 10 күн тыныш болады. Ол бірең сараң ауыл округтарда ұрттан басқа ешқандай сіздің өзіңіздің айтып отырғаныңыз жаңа профилактикалық шара жүргізіп жатыр үш ай бойы. Ал олар қалай кетеді? Бір екі күннен кейін қайтадан басталады. Қоғамдық орында айтасыз. Қоғамдық орында біз енді бүкіл облыстан бәрі аудандарда бірінші қатардан тұрмыз. Былтыр 18 қылмыс тіркелді ал қоғамдық орында көшеде жасалған. Ал биыл 24 болып тұр, үш еседен астам. Қандай профилактикалық шараны айтып отырсыз? Мен түсінбедім, үш айда қандай профилактикалық шара болды? Қазір міне үш күн бойынша жүргізіп жатырмыз. Бірде бір қылмыс көшеде қоғамдық орында жібермей жұмыс істеп жатыр. Үш күнгі оны мен біліп отырмын. Четверг өткен бейсенбіден бастап ешқандай қылмыспен күнделікті ақпаратты көріп отырмын ғой соткада. Оның алдында қайда қарадыңыз оны? Алдында дұрыс өтіп отырсыздар ма? Басылар алдында да осылай өңдеу іс шаралар өткізілді. Қазіргі таңда міне бүгінгі айтып отыр үш күн өзінде 32 автокөлік протокол жәйлігі стенкіге қойылып 2203 жәйлігі протокол толтырылды. Именно. Жақсылық мырза, мен сізге айтып отырғаным үш күнді мен үш күнді есептеп тұрған жоқпын ғой. Мен сізге басқа нәрсе айтып жатырмын. Үш айда профилактикалық іс шаралар көріліп жатқан жұмыс жоқ қой. 18-ден 24-ке көбейгенінде қандай профилактикалық іс шараны айтуға болады? Енді мен қылмысты айтпай ақ қойыңыз, тек басқа қоғамдық орында қылмысты айтып отырмын. Айтып мынандай іс шараға жұмыс ауысты отырып айтудың қажеті жоқ қой. Болған нәрсені болды деп айтып отырмын. Мен өтірік айтпаймын, мынау биылғы жаңағы ауыр разбой қарашы сол именно следственный оперативный путем ашып қой оғыросып деп тергеуге барады ма еді ішкі істер басқармасының сыртқы қызметі мүлдем жұмысының сын көтермейтіндігі бұл 18-ден 24-ке көбейт деген бұл не деген масқара это уже ни в какие рамки не лезет патрульный постовой служба ол баяғы жақта сол жақта мен кегеліден қақсаватырмын ешқандай нәтиже жоқ. 8 спецавтомашинамыз қайда, 65 патрульный постовый службамыз қайда, 70 участковыйымыз қайда, ГАИ-іміз қайда, миграционный служба, инспекция по делам беспечности, ретінде қайда. Жоқ қой, бәрі жағынан бізде тек қана артқа тартып. Енді айтайын десем, айтқанның ауыз жоқ, жылағанның көзі жоқ. Бір жетіңізде ма? Келген жоқтар. Мен 8 айдан асып. Қаншалықтың қақса болып болады, бір точка қойу керек қой, нүкте қойсаңыздаршы. Қоғамдық орында көшелерде орын алған қылмыс, көшелерде орын алған қылмыс 14-тен 49-ға өсіп отыр. Жәнедегі қоғамдық орында жасалған қылмыстар 18-ден 55-ке өсіп отыр. Маскалде жасалған қылмыстар 7-ден 16-ға өсіп отыр. Жасөспірімдермен жасалған қылмыс 11-ден 17-ге өсіп отыр. Бұл орын алған өскен қылмыстардың барлығы айтылып отыр. Алайда айтып жатыр ғой
Қалалық қорғау органдарының үйлестіру кеңесінің екінші мәселесі қалалық білім беру бөліміне қарасты мекемелерде білім беру қызметкерлерінің Қазақстан Республикасының білім беру заңнамаларының талаптарына сәйкестік жүргізілген тексеру қорытындысы жайлы қала прокурорының көмекшісі Дәурен Бекенбаев мәлім етті. Атап айтқанда, Қазақстан Республикасының білім туралы заңының 50-ші бабында білім беру ұйымдарында, сондай-ақ білім беру бағдарламаларын іске асыратын басқа да ұйымдарда білім алушылар мен тәрбиеленушілерді оқытуға және тәрбиелеуге байланысты білім беру қызметімен айналысатын адамдар, педагог қызметкерлер болып табылатындығы осы заңның 51-ші бабында тиісті бейіні бойынша арнайы педагогтық немесе кәсіптік білімі бар адамдар педагогтық қызметпен айналысуға жіберілетіні көрсетілген. Алайда білім мекемелері басшылары аталған заң талаптарын өрескел бұзып, педагогикалық мамандығы жоқ немесе бейіні сәйкес емес мамандарды жұмысқа қабылдауға және олардың жұмыс жасауына жол берген. Атап айтқанда, Әмір Темір атындағы нөмір 3-ші жалпы орта мектебі директорының бұйрығымен тиісті бейіні бойынша білімі жоқ, яғни тарих пәнінің мұғалімі Бабажанова орыс тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі ретінде жұмысқа қабылданса, Айтжанов атындағы жалпы орта мектебі директорының бұйрығымен бастауыш сынып мұғалімі Жабалиева орыс тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі ретінде, сондай-ақ 8-ші жалпы орта мектебі директорының бұйрығымен биология пәнінің мұғалімі Байтілесова физика лаборанты ретінде жұмысқа қабылданған. Сондай-ақ Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің нөмір 338-ші бұйрығымен бекітілген педагог қызметкерлер мен оларға теңестірілген тұлғалардың лауазымдарының үлгілік біліктілік сипаттамаларына сәйкес білім беру ұйымы директорының тәрбие ісі жөніндегі орынбасарына біліктілік талаптары ретінде жоғары педагогикалық білімінің болуы, педагогикалық лауазымдағы еңбек өтілі 3 жылдан кем болмауы көрсетілген. Алайда 23-ші жалпы орта мектебі директорының бұйрығымен аталған заң талаптарына қайшы шығарылып бұйрық. Еңбек кітапшасында көрсетілген білім беру қызметіндегі еңбек өтілі 3 жылға жетпейтін Дүйсебек мектеп директорының тәрбие жөніндегі орынбасары қызметіне қабылданған. Осы аталған мектеп директорлерінің бұйрықтарына прокуратура тарапынан наразылықтар енгізіліп, жұмысқа заңсыз қабылданған қызметкерлер мен еңбектік шарт тоқтатылып, бұйрықтардың күші жойылды. Осы мағынасыз заң бұзушылықтар білім бөліміне қарасты нөмір 22-ші орта мектебінде, Жұмабаев атындағы 15-ші мектеп гимназиясында, Науаи атындағы 13-ші мектеп гимназиясында, Үсенов атындағы орта мектебінде, Әмір Темір атындағы нөмір 3-ші жалпы орта мектебінде және нөмір 8-ші жалпы орта мектебінде орын алған. Ал Югнаки атындағы орта мектебінде алғашқы әскери дайындық пәнінен екі маман бола тұра, бұл пәннен сабақ беруді дене шынықтыру және спорт маманы Абасовқа жүктелген. Яғни өз бейіні бойынша маман бола тұра, мамандығы сәйкес келмейтін адам сабақ беру жағдайы орын алған. Сондай-ақ Шорнақ, Сейфуллин және Хамза атындағы нөмір 2-ші жалпы орта мектептерінде тексерумен жұмысқа біліктілігі сәйкес келмейтін педагогтардың жұмыс жасау жағдайлары орын алмағандығын айтуға болады. Осы мәселе жайлы қалалық білім бөлімінің бастығы Үрайда Сапарова өз ойын пікірін білдірді. Аталған тексеру барысында біраз кемшіліктер мен заңнамашылықтар анықталғаны рас. Басым кемшіліктер педагог кадрларды іріктеу барысында орын алып отырғаны айқындалды. Атап айтқанда, алғашқы әскери пән мұғалімдерін қабылдау барысында жіберген кемшіліктер болып табылды. Қазақстан Республикасының білім туралы жаңа аталып өткен 51-ші бабының 1-ші тармақшасында тиісті бейіні бойынша арнайы педагогтік немесе кәсіптік білім бар адам педагогтық қызметтен айналысуға жіберілді делінген. Бірақ тексерудің қорытындысын қарау барысында аталып отырған Жұмабаев атындағы нөмір 15-ші мектеп гимназияның алғашқы әскери дайындықтан мұғалімі Халилов 92-ші жылы, Әлішер Нағай атындағы нөмір 13-ші мектеп гимназияның алғашқы әскери дайындықтан мұғалімі Шамұратов 96-ші жылы, Югнаки атындағы жалпы орта мектептің алғашқы әскери дайындықтан мұғалімі Аббасов 2000-ші жылы, Назыр Төреқұлов атындағы нөмір 8-ші жалпы орта мектептің алғашқы әскери дайындықтан мұғалімі Наурызов 91-ші жылы,
Әмір Темір атындағы нөмір 3-ші жалпы орта мектептің алғашқы әскери аяқтан мұғалімі Абдраимов 96 жылы жұмысқа қабылданған болатын. Жоғарыда аталған пән мұғалімдерінің еңбек өтілдері 10 жылдан жоғары. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының 1999 жылғы 7-ші маусымдағы нөмір 389 білім туралы заңының 39 бабының 2-ші тармағына сай тиісті кәсіптік білімі жоқ азаматтарға педагогтық қызметпен айналысу құқы қажетті мамандар болмағанда ғана білім беру ұйымы кеңесінің шешімі бойынша беріледі деп ұсыныста көрсетілген пән мұғалімдердің барлығы білімін жетілдіру институтында курстардан өтіп куәліктер алып және Қазақстан Республикасы Президентінің жанындағы мемлекеттік қызметшілерді дайындау академиясында білімдерін жетілдірген. Жоғарыда аталған алғашқы әскери дайындық пән мұғалімдерді жұмысқа қабылданар кезінде жоғары оқу орындарында осы аталған пән бойынша мамандар дайындамаған. Бұдан бөлек Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысы 96 жылы 1 қараша нөмір 1340 бастапқы әскери даярлау туралы қаулысымен бекітілген ереженің 4 тармағына сай әскери комиссариатта оқу орындарында бастапқы әскери комиссариат әскери даярлық ұйымдастырушы оқытушыларын іріктейді және Қазақстан Республикасының үкіметінің 2006 жылы 24 мамырдағы нөмір 449 мемлекеттік органдардың азаматтарын әскери қызметке даярлауды ұйымдастыру және қамтамасыз ету ережесін бекіту туралы қаулысымен бекітілген ереженің 11 тармағында меншік нысандарына үлгілері мен түрлеріне қарамастан оқу орындары оқушы жастарды бастап әскери даярлау мен әскери патриот тәрбиелеп жүргізеді. Осы мақсатта олар жергілікті әскери басқару органдарымен бірлесе отырып оқу орындары үшін бастап әскери даярлық ұйымдастырушы оқушыларды іріктеуді қамтамасыз етеді делінген. Сол себептен жоғарыда аталған алғашқы әскери дайындық пәні мұғалімдері жұмысқа қабылдау барысында жергілікті әскери комиссариаттармен келісіп жұмыстар жүргізген. Бұған қарамастан күнделікті өзгеріп тұрған заң талаптарын орындау мақсатында алғашқы әскери дайындық пән мұғалімдері беріп отырған пән бойынша жоғары оқу орындарына түсіп білім алуда. Екеуінің жоғары оқу орнын тамамдаған туралы қолында дипломдары бар болып шықты. Бұл жерде мен білім бөлімін мына мектеп басшылығынан бөлектеп жаңағы бізге қойылып жатырған талаптарды енді шектеп болмаса мойнымыздан жалтарылайын деп отырған жағдайым жоқ, бірақ сонда да болса қазіргі қалыптасып отырған жағдай мынау іріктеу мен орналастыруды негізінен білім ұйымдарына жеке берілу мүмкіндіктері де өз септігін тигізіп отыр деген өз ойымды жеткізіп отырмын. Алайда қалалық білім бөлімінің басшысы қала прокуратурасының тексеру қорытындысына келіспейтін тұстарын ашық білдірді. Мәселен 23-ші мектептегі тәрбие жөніндегі орынбасары 2008 жылы жұмысқа қабылданған болатын, оның мұқият құжаттарымен танысып шықтым. Бұйрық кітабында алдыңғы педагогикалық қызмет туралы несі бар, еңбек өтілі бар. Жаңағы 3 жылға толмаған деп танылып отыр ғой. А бірақ негізінде ол жаңағы бұрынғы қызмет еткен жеріндегі бұйрықта жаңағы педагог ұстаз ретінде қабылданған жазылған бұйрығына жазылған. А еңбек кітапшасына сол дұрыс жазылмаған. Жаңағы пән мұғалімі деп қабылдансын деп көрсетілмеген. Формулировкасы дұрыс болмай шыққан. А негізінде ол жаңағы бұйрық негізінде ол дұрыс қабылданған азамат. Қазіргі таңда ол қызмет атқарып жұмысы жаман деңгейде емес. Алайда шындығын айту керек, қалалық білім бөлімінің басшысы Үрәлі Сапарова мектеп басшысы тарапынан кеткен кемшіліктерге орай үйлестіру кеңесінің отырысына қатысушылар алдында әріптестеріне қолданған шара жөнінде мәлімет бермей үнсіз қалды. Неге? Ол жағы жұмбақ болмас үшін біздер қолда бар мәліметке сүйеніп білім беру бөлімінің басшысының бұйрығымен номер 19-ші жалпы орта мектеп директоры Мұстапаеваға, Хамза атындағы жалпы орта мектеп директоры Мұхамеджановқа, Айтжанов атындағы жалпы орта мектеп директоры Жұмабаевқа, Ататүрік атындағы орта мектеп директоры Мақашеваға, Жұмабаев атындағы орта мектеп директоры Пірімжановаға, Науаи атындағы жалпы орта мектеп директоры Әжіметовке, номер 23 жалпы орта мектеп директоры Әзіретбергеноваға, Шорнақ жалпы орта мектебінің директоры Құдайбергеновке ескерту берілгендігін, Юнаки жалпы орта мектебінің директоры Дадашева сөгіс, Әмір Темір атындағы жалпы орта мектеп директоры Юсуповқа қатаң сөгіс берілгендігін білдік.
осыған қарап, қала прокуратурасының заң бұзушылықты болдырмау туралы ұсынысы өз нәтижесін берді. Ал қала прокуратурасының тексеру қорытындысы анықтаған өз мамандықтарына сай қызмет атқармай жатқан ұстаздардың мәселесі қалай шешілмек? Ол жағы ашық айтылмай ескерусіз қалды. Неге? Ол жайлы үйлестіру кеңесінде жария етілмеді. Мұнда қандай құпиялық бар?